Фируза Шарипова елге жеңіспен оралды. Бүгін әулиеталық әлеуметтің таң атпай әуежайдан білекті қызын зор құрметпен қарсы алды. Еске сала кетейік, қазақстандық боксшы Фируза Шарипова Санкт-Петербург қаласында өткен кезекті жекпе-жегінде жеңіске жеткен болатын. Бар күш-жігерін салған Фирузаның жарыс жолынан алған әсері қандай? Алдағы мақсат жоспарлы тыңғылықты ма? Тілшіміз толығырақ айтады. Қазақстандық боксшы үшін тақымын қысып жанкер болған жерлестері Фирузаны құшақ-құшақ гүл шоқтарымен қарсы алды. Жекпе-жекте жерлесіміз ресейлік қарсыласы Юлия Куценконы жеңген еді. Ол раундқа созылған бәсекеде Шарипова жеңіл салбақта WIBA атағын жеңіп алды. Нәтижесінде төрешілер шешімімен жерлесіміз жеңіске жетті. Ал спортшығы жарыс жолында шаршап, жеңісті оңай олжаламағанын айтады. Жеңіс жолында бар күш-жігерімді салдым. Қарсыласымда осал болмады. Енді келесі жекпе-жекке шығатын қарсыласым белгілі болды. Жеңіс үшін дайындықты бастайын деп отырмыз. Айта кету керек, былғары қолғап шеберіміз Юлия Куценкомен жекпе-жегінде мұрнынан ауыр соққы алған. Ауыр жарақатына қарамастан жүректі қыз шаршалаңға қайта шығады. Барлық елдің абыройы дейді батыр қыз. Ал жаттықтырушысы Шариповада ерекше күш пен рух барын айтады. Фируза еңбек қорғыз, балалық шағынан өз алдына мақсат қойып, бүгінгі күнге дейін жеңіске жетіп келеді. Ол алдына міндет қойды, міне жеңіске жетті. 24 жастағы Фирузаның бұл 9-шы жеңісі. Жаттықтырушысының сөзінше, Фируза аздап демалып, енді қайта жаттығуға кіріспек. Өйткені кәсіби бокс алаңында жерлесімізді алда үлкен қарсыластар күтіп тұр. Аят Асқарбекұлы, Санат Аралбек, 77 News.